Ой, жаным сол, бұл қандайды біз? Жағын қараш, мен арманымдағы көйлек тапқан сияқтымын. Бірақ ол қымбаттау екен. Жаным сол. Сенің әр күнің күшті өтеді деп саған уәде бердім ғой. Егер ұнаса, ал мына көйлекті. Бізде жақсы жұмысымыз бар, я? Қосымша табыс бар. Және де қаржылық жастығымыз бар. Осы үшін Финграмота KZ сайтына көп рахмет. Жарайды қымбатым. Оған қоса біз барлық несиемізді төлеп тастадық. Жарайды жаным сол. 1-2 жылдың ішінде біз көп нәрсеге қол жеткіземіз. Гауһар тасым менің. Бірақ ұмытпау керек. Кірістер мен шығыстарды дұрыс бөлу керек. Өйткені қаржы сауаттылық жоспарлау бұл біздің қаржы кепіліміз. Сен ең керемет жансың. Жаным сол. Жесің бе? Не болды, саған ұнамай қалды ма? Жоқ жаным. Мәселе сенде емес. Жай ғана көп нәрсені білмегеніме көңілім түсті. Бірақ ғасыр жаса, ғасыр үйрен деп бекер айтпайды ғой жаным. Жеңіс аға, маған экономист ретінде қаржылық жоспарлау туралы айтып бересіз бе? Мен бұл тақырыпқа енді дайынмын. Қуана айтып беремін, енді шебер қара. Қаржылық жоспарлау дегеніміз не? Бұл бюджетті тиімді басқару үшін барлық кірістер мен шығыстарды жоспарлау. Мақсаттар мен бағыттарға байланысты бірнеше қаржылық жоспар болуы мүмкін. Кез келген жоспарлау қаржылық мақсаттардан басталады. Қаржылық мақсаттарды дұрыс қою үшін смарт жүйесін пайдалан. Чикаго университетінің зерттеуіне сәйкес, бұл принцип ақша жинақтаудағы ең тиімді қағидалардың бірі. Несие дегеніміз не? Несие үшінші тарапқа белгілі бір пайызбен бекітілген уақытқа берілетін ақша. Келісім шартта несиені төлеу кестесі мен басқа да заңнамамен реттелетін басқа да ақпараттар жазылады. Несие ыңғайлы қаржы құралы. Сондықтан оны қалай дұрыс пайдалану керектігін білу керек. Несие алмас бұрын сен өзінің қаржылық жағдайынды, сондай-ақ болашақта туындау мүмкін барлық тәуекелдерді ескерусіз қалдырмау керек. Егер уақытша жұмыссыз қалған жағдайда, ресми кірісінде кемінде 6 мөлшерін тең қаржылық қауіпсіздік жастығын болу керек. Банктік несие немесе шағын несие алу туралы шешімді мұқият қабылдау және оларға барлық жауапкершілікпен қарау қажет. Сен шынымен шұғыл алға қойған мақсаттардың үшін несие алсаң, онда әртүрлі банктердің несиелік ұсыныстарын бақылап, олардың несиелеу шарттарын талдау қажет. Қандай жағдай болмасын, қызықты жарнамаға сеніп несие алуға асықпа. Клиенттердің пікірлерін, банк қызметінің қаржылық қорытындыларын оқы, оның бедел туралы зерттеу жүргіз. Қазақстанда несиелік тарихты қалыптастыратын, бірақ жеке несиелік есептерге дербес өзгеріс енгізбейтін екі несиелік бюро, мемлекеттік несие бюросы және бірінші кредиттік бюро, мұнымен ақпарат жеткізушілер, яғни банктер, микроқаржы қызметін жүзеге асыратын ұйымдар және тауарларды несиеге немесе бөліп төлеуге алатын басқа да тұлғалар жасайды. Жеке несиелік есепті несиелік бюролардан www.egov.kz электронды үкімет веб-порталы арқылы және тұрғылықты жеріңіз бойынша халыққа қызмет көрсету орталықтарынан алуға болады. Осылайша несие тарихы жиі жаңартылып отыратындықтан жаңашылдықтар несие берушілерге қарыз алушының төлем қабілеттілігін бағалай алады. Несие алуға өтінімді қарау кезінде қарыз алушының қарыз жүктемесі туралы өзекті ақпаратты және оған жаңа қарыз беруге
немесе одан бас тарту туралы шешім қабылдай алады. Несие алмас бұрын қарыз жүктемесінің коэффициентін тексеріңіз. Бұл барлық өтелмеген несиелер мен қарыздар бойынша төлемдердің қарыз алушының айлық кірісіне қатынасы. Қарыз алушының барлық несиелер бойынша ай сайынғы төлемдер оның айлық табысының 50%-нан аспау керек. Бұл көрсеткіш неғұрлым жоғары болса, азаматтардың несие алу мүмкіндігі соғұрлым аз болады. Және азғантай қаржылық қиындықтар кезінде олар қарызын саналауында қалуы мүмкін. Маған қаржылық пирамидалар туралы айтып бересіз ба? Қаржы пирамиданың көптеген түрлері бар. Бірінші, классикалық понци схемасы. Бұл қаржы пирамидаларының көпшілігі пайдаланатын ақшаны тарту схемасы. Схемаға қатысушылардың ақша салымдарын бұрынғы тартылған қатысушылардың төлеміне жұмсалады. Екінші, желілік маркетинг атын жамылған пирамида. Бұл алаяқтардың өз әрекетін жасыру үшін жиі қолданатын схемалардың бірі. Алайда желілік маркетингте олар нақты тауарлар сатса, пирамидада ауа сатады. Үшінші, криптовалюта пирамидасы. Пирамида ұйымдастырушы криптобиржаның атын жамылып, портфель басқарушысына ақша әкелетін және қатысушылардың тартатын инвесторлар тартады. Инвесторларға ақша, яғни шын мәнінде жоқ инвестициялық құралға инвестициялаудан түсетін пайда жаңа инвесторлар есебінен төленеді. Онлайн ойындар атын жамылған пирамида. Алаяқтар интернетте азаматтарды көп табыс табасыз деп қызықтыруы мүмкін. Мысалы, әлеуметтік желілердегі онлайн топтардағы ойындарға қатыссаңыз, көп ақша аласыз дегендей. Және тағы басқа адамдарды алдаудың және бопсалаудың түрлі әдістер бар. Олар туралы толығырақ fingramata.kz сайтындағы алаяқтардан сақ болыңыз бөлімнен біле аласыз. Ең бастысы, есіңізде болсын, қаржы пирамидалары қаржы ұйымдарына жатпайды. Және қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің депозиттерді қабылдауға, жеке тұлғалардың банктік шоттарын ашуға және жүргізуге, бағалы қағаздар нарығында қызметті жүзеге асыру лицензиясы жоқ. Тиісінше қаржы реттеушісінің бақылауында емес. Қазақстанда пирамиданы құрған үшін ғана емес, оны жарнамаламаған үшін де қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Маған қалай дұрыс инвестициялау керектігін айтып беріңізші. Бұл үшін не қажет? Бұл жағдайда табыс қауіпсіздік индексінің қаншалықты өскеніне байланысты болады. Дегенмен қор биржасында ақша табу соқыр сәттілік емес, жақсы ойластырылған әрекеттердің нәтижесі екенін есте ұстаған жөн. Сондай-ақ инвестициядан жақсы табыс табу үшін оның қыр-сырын зерттеуге, арнайы әдебиеттерді талдауға және оқуға көп күш жұмсаған керек. Оқудан өтіп тақырыпты бойлай түсіну қажет. Күнде таңертең статистика мен қор есептері жайында оқып, күндіз диаграммаларды бақылап отыру керек. Сережа, егер сен жинақ ақшаң немесе банкте депозитің болмаса, соңғы ақшаңды бағалы қағаздарға салуға немесе осы мақсат үшін несие алуға болмайды. Өткені айтып өткенімдей, биржада сақтандыру жоқ. Бәрін жоғалтып алуы мүмкін. Ал бағалы қағаздарды қайдан сатып алуға болады? Биржада, мысалы, инвестициялық делдал брокерлердің көмегімен сауда жасауға болады. Шарт жасамас бұрын брокердің Қазақстан Республикасының қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің лицензиясы бар жоғын міндетті түрде тексеру. Аға, маған экономист ретінде каска туралы айтып бере аласыз ба? Оны рәсімдеу өте қиын деп естідім. Ал шынын айтсам, уақытта жоқ, оған қоса ақшамды да аяймын. Сондықтан әлі рәсімдемедім. 2019 жылдан бастап қазақстандықтар көлікті сақтандыру шартын сақтандырушының кеңсесіне бармай-ақ электронды түрде, яғни онлайн рәсімдей алады. Көлік иелерінің қызмет өтілі мен жүргізу тәжірибесіне қарамастан әртүрлі оқыс жағдайдан сақтандырады. Ерікті сақтандыру түрлерінің бірі каско. Ол жағдайға және жүргізушінің кінәлі немесе кінәсіз еместігіне қарамастан жол көлік оқиғасы, ұрлық, үшінші тұлғалардың заңсыз әрекеттері және тағы басқа сақтандырады. Көптеген жүргізушілер үшін каска көлік қорғанысы мен қауіпсіздігінің баламасы. Маған интернет алаяқтары туралы айтып беріңізші. Фишинг дегеніміз не?
Егер сен мысалы фишинг сайтында ұялы телефон нөмірін енгізсең, онда телефон алаяқтары бұл ақпаратты болашақта оңай пайдалана алады. Алаяқтар кез келген телефон нөмірін ауыстыруға мүмкіндік беретін заманауи технологияларды белсенді түрде пайдаланады. Олар саған телефон соғып, банк, құқық қорғау органдарының, әлеуметтік ұйым тағы басқа қызметкерім деп хабарласу, немесе SMS хабарламалар жіберу мүмкін. Алаяқтар адамдардан қажетті ақпарат алу үшін әлеуметтік инженер әдістерін, яғни психологиялық айла шарғыларды шебер пайдаланады. Бұл карта нөмірі, артындағы 3 таңбалы код, картаның жарамдылық мерзімі, SMS код және оның иесінің басқа жеке деректері болуы мүмкін. Немесе ақша сұраулары да мүмкін. Айтпақшы, алаяқтар құрбанның жеке деректерін алып, оның атынан жалған несие рәсімдеуі де мүмкін. Сондықтан абай бол, Сережа, фишингті анықтауды үйрен. Тіркелген сайттардағы, поштадағы, әсіресе мобильді банкингтегі барлық құпия сөздерді өзгертуді ұмытпа. Құпия сөздер күрделі және әртүрлі болуы керек. Антивирусты да іске қосуды ұмытпа. Аға, маған телефон алаяқтары туралы айтып беріңізші. Олар сені жеке және төлем ақпаратында алдап алу үшін әртүрлі айла шарғы ойлап табуы мүмкін. Мұндайда не істеу керек? Бірінші, қоңырау шалған адам ақша және оларды қалай құтқару керектігі туралы айта бастағанда-ақ тұтқаны қоя сал. Банк қызметкерлері ешқандай құпия деректерін сұрамайды және бірінші болып қоңырау шалмайды. Егер банк транзакцияны күдікті деп санаса, олар жай ғана сенің шотыңды бұғаттайды. Содан кейін барлығын реттейді. Қаржылық алаяқтардың хабарласқанына көз жеткізу үшін саған қызмет көрсететін банктың сенің телефонына хабарласуың қажет. Бірақ ешбір жағдайда қоңырау шалған нөмерге қайта қоңырау шалма. Алаяқтар кез келген тіпті 4 таңбалы телефон нөмірлерін ауыстыру үшін заманауи технологияларды пайдалануды үйреніп алған. Мен каскүнемдер өз құрбандарының атынан несие рәсімдейтін алаяқтық схема туралы білдім. Бұл туралы көбірек айтып беріңізші. Несие бюроларының деректер базасында Қазақстан бойынша әрбір банк пен несие мекемесінің барлық қарыз алушылары туралы мәліметтер болады. Несие тарихы арқылы несие берген мекеменің атын білуге болады. Алаяқтардың несиені қайдан алғанын біліп, осы ұйымға барлық қолда бар ақпаратты егжей-тегжейлі көрсете отырып, өтініш жазуың керек. Төлем карточкасы немесе жеке басын куәландыратын құжат жоғалған жағдайда, жоғалғанын растайтын анықтама қоса берілуі тиіс. Сонымен қатар міндетті түрде құқық қорғау органдарына арыз беруің керек. Банкке және полицияға өтініш тіркеп, көшірмесін өзіне сақтаған жөн. Жаным, саған көп рахмет. Сен мені әрқашан қолдайсың. Сен менің ең ақылды, ең сүйкімді, ең сұлу және сенің тамақтарың өте тамды. Шынымен ба? Жарайды, жақсы. Жаным, мен жұмыста жоғарладым. Жаным, оған қоса арманымыздағы пәтерді таптым және оны сатып алатын соманы жинадық. Бұның бәрі ақшаны үнемдеуді, отбасылық бюджетті сақтауды үйренгеніміздің, сондай ақ пассивті табыс көздерін тапқанымыздың арқасы. Қымбаттым, соңғы уақытта екеуміз көптеген қаржылық білім алдық. Смарт қаржыландыру, несие алу және төлеу, көлікті сақтандыру. Мен бағалы қағаздар нарығын зерттеп, инвестициялауды бастадым. Ақшаны үнемдеп, көбейтуді үйрендім. Тіпті қаржылық қауіпсіздік жастығын да жасадық. Сондай-ақ мен қаржылық пирамидалардың не екенін және олардың құрығына қалай түсіп қалмау керектігін түсіндім. Саған соңғы сұрағым бар, жаным. Тыңдап тұрмын. Жаңа пәтерге көшуге дайынсың ба? Я, әрине, келсемін. Бірақ менің де саған айтар жаңалығым бар. Баламыздың әкесі болуға дайынсың ба? Жаным, мен әлемдегі ең бақытты адаммын. Рахмет саған.